Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve la akibatu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala asrafil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Assalamu aleykum kadirmenin namaz kan ağayındar. Juma namazına basıp kelgen kadamlarınızga Allah rıza olsun. Asman bolsa jer bar. Karangı bolsa jarık bar. Erkek bolsa erkek bolsa urgaşı bar. Cennet bolsa dozak bar. Adamın kasının sanınday dosu bolsa şaşının sanınday düşmanı bolat. Tipti tula boyundagı imanın sağan dos, nefsin sağan düşman. Barlık nersi jüppen kelet. Tek bırak nersi tak, ol Allah'ına tak. Juma namazına kadam basıp biröwde baylık bolsa biröwde bala jok. Biröwde bala bolsa baylığı jok. Biröwlerde bir jetistik bolsa bir kemşilik bolat. Adam öz sonday jaratılgan. Sol sıyakta osu juma namazına kadam basıp kelip jürekteriñizde kanday bir muñ muhtaj zat bolsa sonu kayırmen, büyürmen, jaksılığımen boluğa Allah nasip etsin degen dualarınızda Allah kabul etsin. Adamda bir jetistigi bolsa bir kemşilik bolat. Bir kişiler bolat, jomart bolat. Bırak maqtanchaqtau bolat. Bir kişiler suluu bolat. Bırak takapparlau bolat. Her jetistik adamın tula boyundagı kemşilikti jaba bilu kerek. Со сыякты бир кисилерге ассаламу алейкум калың калай деп сурасаң жаксы деп айтат. Ден саулыгың калай деп сурасаң көзүм аурат деп айтат. Немесе бир киси айтат давлением бар деп айтат. Бирөө айтат жүрөгүм аурат, бирөө айтат бөтөкөм аурат деп айтат го. Эгер давлением болсо көк шайга лимон салып ичсең давлением басылат. Казир Алматыда көздү эмдейтин керим Глазной врачтар пайда болган деп, адамдар денесиндеги ауруун айтып, онун эмин айталат экен адамдар. Бирок сиз өмүрдө мындай бир кисини көрдүңүз ба? Ассаламу алейкум дегенде, ва алейкум ассалам. Калыңыз калай? Жаксы. Ден саулугуң калай? Ден саулугум да жаксы. Аурмайсың го? Жок, аурам. Немен аурасың? Көп өсөк айтам. Сондай ауруум бар деген адамды эстисиң. Немесе көп өтірік айтам. Немесе көп біреудің қолындағы байлық пен ризықты қызғанам, қызғаншақпын. Немесе біреудің жетістігіне қызғанып қараймын, немесе такаппармын деп өзінің тұла бойындағы рухани бір ауруын айтып, соның емін іздеген адамды көрсең, онда сен тақуа адамға жолыққан болып саналасың. Әнә бәдіхулуқ, мен жаман адаммын деп ешкім айтқысы келмейді. Барлығында бір кемшілік болады. Сол сияқты адамдарға берілген Алланың ризығы болады ағайын. Адамдарға берілетін Алланың ризығы болады. Біздер Алланың берген ризығы деген кезде көп адамдар бай адамды көрсе, мынаған Алла берген екен ғой деп айтамыз ғой. Немесе жақсы бір көлік мініп жүрсе, немесе бір қымбат бір үйде тұрса баспанада, Алла Тағала бұған байлықты баспананы беріпті ғой деп айтады да. Дүниеде ризықтың екі түрі болады. Біреуі дүниеуи, екінші діни болады. Сол дүниеуи ризық қандай дегенде байлықты айтады. Екінші сұлулықты айтады. Бір адамдарға берілген сұлу болып жаратылғанда Алла оған сұлу ризығын берген да. Кейбір жігіттер болады ғой, денесі келіскен, бойы да келіскен, бет-әлпеті де келіскен, бір сақалы да бір әдемі шыққан жігіттер болады ғой бір. Сосын шаштаразға барып, шашын қиып, ана сақалын әдемі қалып қайта-қайта тарайды ғой. Естеріңде болсын, айнаға көп қараған қыз немесе жігіт өз-өзіне ғашық болады. Адам өз-өзін жақсы көреді ғой.
Bırak senin jaksı körüğün Allah'ını jaksı körüden artık bulup kutsi sol sululukpen sen sınalasın derten. Ağayındar her adam öz-özün jaksı körüd. Bırak öz-özün kattı jaksı körüden adam Allah men jäne paygamber Rasulullah'ın jaksı körü olmaydı. Nemese ol baska adamdı jaksı körü olmaydı. Kapkara bir boyu kuttakanday bir adam kırıp kelse өзінің денесін бітіп мынаның қарасында мен деген биік әдемі сұлумын ғой деп басқа қоғамдағы адамдар жақсы көре алмай қалады. Сондықтан өз-өзіңді жақсы көру ағайындар оның қауіпі де бар. Оның шегарасы болу керек. Естеріңізде болсын, Хазірет Әлидің сөзі бар. Сұлу адам үнемі жақсы адам болып тұрмайды. Жақсы адам үнемі сұлу болып көрінеді. Бәріміз де ауылда өстік қой. Ауылға барған кезде жеңгелеріміз болады ғой андай. Кір көтеретін қалатты киіп алады ғой қазан ошақтың басында. Әптен макарон жеп, фигура кетіп қалған, түрі кетіп қалған, шашын боямаған, тырнағын боямаған жеңгелеріміз болады ғой. Адам ғашық болатындай емес олардың түрі. Жеңгелеріміз болады сондай. Бірақ үйге барып қалып, жеңгей амансың ба, қалың қалай десең, өй, ақ қайным, аман есен келдің ба, кел, бауырсақ пісіріп жатырмын, шайым қайнап тұр, мәне сағындырмай тез-тез келіп тұрсың деп, анау жеңгейлер асын бермей, көңілін бергенде ана жеңгейге сен ғашық боласың. Несіне ғашық боласың? Оның жомарттығына. Себебі ол сұлу емес, бірақ жақсы адам. Жақсы адам үнемі сұлу болып көрінеді. Ал кейбір жеңгелер болады ғой. Кірпік жалғап алып, өз-өзіне қатты қарап қалған ауылдан қайынылары қалаға келсе, жақтырмай қашан кетеді деп, ананың сұлулығы саған құбыжық болып көрінеді, иә? Сұлу адам үнемі жақсы адам болып тұрмайды. Жақсы адам үнемі сұлу болып көрінеді. Сол сияқты мансап біреуге Алла Тағала байлықты береді, біреуге сұлулықты береді, біреуге тақты береді. Бізде қазақта сондай бар ғой, шеге тағаны көтереді. Таға атты көтереді. Ат ерді көтереді. Ер елді көтереді. Елді көтеретін тақта отырған жігіттерді қайыры болады екен ғой. Елдің нанын ұрлап жейтін емес, елдің қамын жейтін жігіттерде ғана олардың отбастары мен жұмыстарында берекет болады. Ертең сенің де балаң өседі. Сол кезде балаңды елдің нанын ұрлап жейтін емес, елдің қамын жейтін намысты жігіт қылсаң, елді көтеретін азамат болып өседі. Енді осы сияқты Алла Тағала осындай ризық береді. Енді ағайындар Алла Тағала мынандай бір ризық береді екен. Осы жамағаттың ішінде бір жігіттер отыр. Өмірі зина жасамаған жігіттер отыр. Өмірі арақ ішпеген жігіттер отыр осы жерде. Өмірі өтірік айтпаған жігіттер отыр да. Алла Тағала осындай бір ризық береді екен бір адамдарға. Өмірі арақтың дәмін татпаған, өмірі зина жасамаған. Ол да ризық ағайын. Кейбіреулерге байлықпен ризық берген болса, сынап. А кейбіреулерге ғұмырында бір күнә жасамаған, бір күнәні жасамаған ризық береді екен. А бізде сондай бір жігіттер, өмірі жасың 25-ке келді, өмірі зина жасамаған, төсекке бармағасын ба десе, я десе, не алдайды деп күліп жатады ғой. Ол Алланың берген ризығы оғанда. Ахзаб сүресінің 70-ші аятында Бисмиллахир рахманир рахим я айюхаллазина аману таккуллаха ва кулу каулан садида. Я иман келтіргендер, Алладан қорқыңдар. Дұрыс сөз сөйлеңдер деп айтты. Алладан қорққан адам дұрыс сөз сөйлейді. Алладан қорқпаған адам ол аузына не келсе соны сөйлейді. Тақуалықты біздер айтады ғой, бір ұстаз келді, бір сағат уағыз айтты, қасында әңгіме айтып отырдық дейді ғой. Мә, бір ұстаз келді,
тауға барып бір нені жалдадық, таң атқанша уағыз айтты деп айтады ғой. Шай іштік, таң атқанша уағыз айтты деп. Не айтты десең, білмеймей тұр көп нәрсе айтты тұр дейді қояды. Бұл жұма жартақ сағат айтылатын 4 қана хадис. Я 2 аят, 2 хадис айтылады. Ағайындар, жұма намазына келген кезде кішкентай өзіңе аз қалып кет. Al-Muslimu man salima al-Muslimuna min lisanihi. Müslüman, özge biriwge kolumen jäne tilimen ziyan keltirmeytin adamdı aytat. Yani biriw sizden sorasa, assalamu alaykum. Müslüman degen kim dep sorasa, Müslüman iman keltiret dep aytasın. Müslüman namaz okuyt, oraza ustayt, Allah'nın parzın orındayt dep aytasın. Sonun içinde eñ mañızdısı Müslüman kim degende tilimen және қолымен басқа адамдарға қиянат жасамайтын адамды айтады да. Бізде көбінде көлікте жігіттер отырады ғой. Көлікте жігіттер отырады да, бір машина құттай қысып кетсе, айқайлап машинаның ішінде жаман сөз сөйлеп жатады ғой айқайлап. Өзімен өзі ашуланып, бірақ оны анау көліктегі адам естіп отқан да жоқ қой оны. Сен ашуланып отқаның ол қиналып отқан да жоқ. Сүйтетте аппаратта оны қысады да. Ағайындар, үлкен қала. Көшеге бәрі сияды. Сол көшеде бәріміз келеміз. Адам сабырлы болу керек. Себебі мұсылманның, мөминнің тілі жүрегінің артында тұрады. Ол сөйлегісі келсе, бірінші жүрегін тыңдайды, содан кейін сөйлейді. А мунафық, пасық адамның тілі жүрегінің артында тұрады. Ол сөйлегісі келсе, аузына не келеді соны сөйлейді. Бірақ сөз сөйлеу ағайын, әшейін ғана ауада қалып қоймайды. Ол тілден шыққан сөз мақлұқ. Ол дайын тұрған бір материал. Ахиретте сол сөз өз иесін күтеді. Жауабын, ақиқатын алу үшін. Сондықтан сөзді сөйлегенде әшейін сөйлет кетті ұмытылды демеңіздер. Әрбір сөзге ахиретте Алланың алдында сұрақ болады. Білесіздер ме? Абай Құнанбай бабамыз қажылыққа барып келгеннен кейін дүниеден өткенше сөйлемеген ғой. Тек қана сұраққа ғана жауап берген. Қажылық Құнанбайдың бабамыздың жүрегіне өткен ғой. Ал бізде жүрекке көп нәрсе өтпей қалады да. Ла ядхулул жанната наммамын. Өсекші адам жәннатқа кірмейді. Сүйексіз тіл бас жарады. Бас жармаса тас жарады. Сүйексіз тілмен дұшпанды дос қылуға болады. Сүйексіз тілмен досты дұшпан қылуға болады. Сүйексіз тілмен біреуді жылатып, мұңайтуға болады. Сүйексіз тілмен біреуді қуантып, күлдіруге болады. Сүйексіз тілмен адам жәннатқа да кіреді, адам дозаққа да кіреді. Сол үшін пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям аль-муслимуна ман салима аль-муслимуна мин лисанихи. Мұсылман адам кім дегенде тілімен және қолымен адамдарға қиянат жасамаған адамды айтты бұл жерде. Тәубе сүресінің 119-шы аятында «Я айюхалладина аманутақуллаха ва куну маас садиқин» «Я иман келтіргендер» деп сіздермен ағайындар біздерге айтып жатыр. Алладан қорқыңдар дейді. Және әділеттілермен шыншыл болған, парасатты дана болған адамдармен дос болыңдар деп тұр. Егер сен өмір сүріп жатқан кезде сен бір күнәға бара жатсаң, немесе біреуді өсектеп айтып жатсаң, қасыңдағы досың саған мынауың жарамас, есіңді жина, Алла көріп тұр ғой, Алланың алдында екеуміз де сұраламыз деп бір дос сені күнәдан қайтарса, сенің досың әділ болады. Білесіздер ғой, Кутуздың қасында кім болған? Әділ досы болған, бейбарыс болған.
Керейдің қасында әділ болған, досы болған, Жәнібек болған, Исатайдың қасында Махамбеті болған, Сүгірдің қасында Қашағаны болған. Қараңыздар, Керейдің қасында Жәнібек болған, Махамбеттің қасында Исатайдың қасында Махамбет болған, Сүгірдің қасында Қашағаны болған, Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның қасында Абубакыры болған. Сол сияқты әрбір тұлғаның қасында Алланы еске алып тұратын бір досы болған. Сенің қасыңда кімің бар ағайын? Біреу бар ма Алланы сені еске алып тұратын? Немесе жұмысқа кіріп едім, мына 5-6 арматура артылып қалды. Жайлап екеуміз салып алайық та бөліп алайық дейтін дос па әлде? А? Өткенде бір жұмада үсті уағыз айтасың, бір уағыз тыңдатты, екіншісін түртеді. Саған айтып отыр ғой дейді. Бұл бәрімізге айтылып отқан нәрсе ғой. Аятул мунафиқи саласун. Осы хадисті бәрі біледі. Мунафықта қанша белгі бар ағайын? Үш белгі бар. Біріншісі қандай? Иза хаддаса кадаба. Сөйлесе қалай сөйлейді? Өтірік сөйлейді. Ва иза ваада ахлафа. Уәде берсе не істейді? Уәдесінде тұрмайды. Ва иза у тумина хан. Аманат тастасаң, аманатқа қиянат жасайды. Мунафықтың үш белгісі. Ағайын, осы үш белгінің біреуі сенің тұла бойыңда болса, осы заттан құтылыңыздар. Тілге өте жеңіл, бірақ амалға ауыр. Инна сидқа яхди илал бирри. Турашыл, шыншыл, әділ жігіт илал бирри. Оның амалы оны жақсылыққа алып барады. Ва иннал бирри яхди илал жаннати. Оның сол шыншыл, әділ болғаны оны жәннатқа алып барады. Ва инна ар-раджула ляйсдуқа хатта яктаба индаллахи сиддиқан. Сол амалды тоқтатпаса, ахиретте Алланың алдында барғанда, ей сиддиқ, ей шыншыл құлым менің деп Алланың алдында солай шақырылады деген. Ва иннал кадиба, өтірікші яхди илал фужури. Өтірікші адамның амалы жамандыққа алып барады. Ва иннал фужура, жамандық яхди илан нар, оның жамандығы оны дозаққа алып барады. Ва иннар раджула ля якзиба хатта яктаба индаллахи каззабан. Алланың алдында барғанда, ей өтірікші деп шақырылады. Жанымды алсаң да ал, абыройымды алма деп ата бабаларымыз босқа дұға қылған жоқ. Абырой деген нәрсе, осы дүниеде сен абыройың шашылып қалса, мың адамға ас бергенде қайтадан абыройыңды, ой жомарт жігіт екен ғой бұл деп сені қайтадан мақтап абыройың жинап алуға болады. Ахиретте Алланың алдында барғанда ағайын, жүзіңмен жүрегіңнің бетпердесі ашылғанда сен кім екенің анық танылсың. Мунафықсың ба, әлде зинақорсың ба, өтірікшісің ба, сол кезде анық танылсың. Сол кезде Алла абыройдан айырмасын деп айтқан. Білесіздер ғой, біз қай масқаптамыз ағайын? А? Имам Азам Абу Ханифа рахималланың масқабындамыз. Имам Абу Ханифа рахималланың 40 мың шәкірті болған директорлерде. Соның 5 мыңы мұштахид болған. Сол 5 мың мұштахидтің ішіндегі Абу Ханифа рахималланың ең мықты екі шәкірті болады ғой. Кім білет, атын айтыңызшы? Біреуі Абу Юсуф, екіншісі Имам Мухаммад. Машалла, ана атамыз. Алла разы болсын. Қазір футболистердің атын сұрасаң бар ғой, енесіне дейін айтып береді ғой, бір жігіттер бар ғой. Оның енесі бір аты жөнін айтып береді. Алла разы болсын ақсақалға. Имам Абу Юсуф пен Имам Мухаммад деген екі шәкірті болады. Ағайындар, Имам Абу Юсуф өте бай кісі болған. Ауқатты бай кісі болған. Осындай сабақ беруге келсе, Имам Абу Юсуф үстіндегі киімін шешіп, үстінде киімі жоқ бір шәкіртке немесе бір жамағатқа кигізіп кететін болған. Жалаңаш кететін болған денесінде. Келесі сабаққа келгенде ертесінде қайтадан бір киім киіп келетін болған. Қайтадан садақа қылып кететін болған.
Күнде солай жасаған да. Өте бай болған ғой. Ағайындар, исламда бай болу жайыз ба, жайыз емес па? Бай болуға бола ма, болмай ма? Бай болуға болады. Бай болудың тек екі ақ шарты бар ғой, ағайын. Біріншісі, сен жинаған байлық адалдан болу керек. Екіншісі, сол байлық Алланы ұмыттырмау керек қой сені. Түсіндіңіздер ме? Біріншісі, байлық адалдан болу керек. Екінші, сен жинаған байлық Алланы ұмыттырмау керек сені. Көп адамдар ақшасы көбейгенде Алланы ұмытып кетеді ғой. Сол имамы Абу Юсуф сондай бай болған. Енді имамы Мухаммад өте кедей болған ғой. Өте кедей болған. Су сатып алып ішетін суы да болмаған. Бір күні имамы Мухаммад көшеде келе жатса, сабаққа бара жатса, ол имамы Мухаммад, имамы Абу Юсуф муштахид болса да сабақ алады, сабақ береді. Сабақ алады, сабақ береді да. Сонда имамы Мухаммад көшеде келе жатса, білесіздер ғой, Бағдат Шам өлкесі өте ыссы ғой. Қатты шөлдейді. Сосын су сатып атқан кісіге барады. Ассаламу алейкум дейді. Уа алейкум ассалам. Бір кесе су беріңізші маған дейді. Қатты шөлдеп тұрмын дейді. Ол кісі бір дирхам тұрады дейді. Бір дирхам болса бір кесе су болады дейді. Имамы Мухаммад тұрады да су ішкім келіп тұр. Дирхам жоқ, ақшам жоқ. Өліп баратын, берші су дейді. Жоқ, дирхам болмаса су жоқ дейді да, сушы кісі имам Мухаммадты қайтарады. Имам Мухаммад енді ғалым кісі ғой, сушы, сатушы кісіге айтады. Сіз маған бір сұрақ қойыңызшы дейді шариғаттан. Мен сізге сол сұраққа жауап берейін дейді. Содан кейін сіз маған бір кесе су беріңізші дейді. Ана су сатып атқан сатушы кісі, неғылам мен сенің шариғаттағы, фиқтағы сұрағыңды, жауабыңды неғылам маған қажет емес ол дейді. Менің шаруам жүріп тұр дейді. Сенің сұрағың маған қажет емес дейді. Сонда шөлдеп кетіп қалады. Айлар, жылдар өтеді, жаңағы су сатушы кісі былай қарағанда өте қатты бай болып кетеді. Қазіргі тілмен айтқанда олигарх болып кетеді ғой. Білесіздер ме ағайындар, жігіттер, қалталарыңа сен ойламағандай қаражат жиналса бар ғой. Ақша қатты жиналса, қалтаңда, пакетте, сумкада ақша көйіп кетсе бар ғой. Көп жігіттер теңселіп кетеді. Иманы мықты жігіттер сол байлықты иманмен басқарады. Иманы әлсіздер байлық сол жігітті басқарып кетеді ғой. Көп жігіттер теңселіп кетеді. Сөйлеген сөздері өзгеріп кетеді. Болған ба сондай сіздердің бастарыңызда? Мә, ешқайсың ақша ұстамағансыңдар ма? Ақша көп болған кезде адам өз өзін жоғалтады. Енді ана су сатушы кісі қатты байып кеткен не дейді сол жерде? Бәйбішесіне айтады ғой, ей бәйбіше, көйлек алып берейін ба? Қымбат тұлпар алып берейін ба? Деп ана жігіттер болады ғой, кейде қатты байып кеткенде әйеліне не алып берейін? Жүрсейші қайын жұртқа барып, енешканы құттықтап келмейміз ба деп, ақша көбейіп кеткен кезде кейбір жігіттер өзін жоғалтады ғой. Сонда ана су сатушы кісі не дейді? Ей бәйбіше, не алып берейін? Көйлек алып берейін ба? Қымбат тұлпар алып берейін ба? Валлахи деп айтайын, Алла деп айтайын, аспандағы ай мен жұлдызды алып берейін ба? Сатып алып берейін, ақшам көп. Ай мен жұлдызды алып бере алмасам, саған үш талақ түссін деп айтып жүреді ғой. Алла деп айтып жүрді ғой. Валлахи, аспандағы ай мен жұлдызды алып бере алмасам, үш талақ түссін деді. Ақшасы көп қой енді. Сонда бәйбішесі не дейді? Ойбай, отағасы, не айтып кеттің? Аспандағы ай мен жұлдызды алып бере алмайтыныңа дәлел жетеді. Енді үш талақ түсетін болды ғой деп, ана қатты жылайды. Бәйбішесін қимайды. Сол кезде не дейді? Ақшасы көп. Бүкіл ғұламаларды жинап алады да, сендерге сұрақ. Мен аспандағы ай мен жұлдызды алып берем. Аспандағы ай мен жұлдызды алып бере алмасам, валлахи үш талақ түссін деп аузымнан шығып кетті дейді. Бүкіл ғұламалар талақ түсті деп айтады ғой. Адамда тілге өте сақ болу керек. Ашу кезде шешім қабылдама, қуанып тұрғанда біреуге уәде берме дейді ғой. Адам
байлык көп болгон кезде кейде адамдардын сөздөрү далага лагып кетет. Эгер иман күчтүү болсо, ал байлыкты устап турат. Иман алсыз болсо, онда адамдарды адам курулу көрмөйт. Сонда 3 талак түстү деп, ал кезде казылар жинаят китабында казылар басат мөрдү. 3 талак түстү деп мөрдү басайын деп жаткан кезде Есіне түседі ғой, имам Мухаммад деген мен кезінде бір кесе су сұрап еді ғой. Сол бір мәселеңді шешіп берем деп айтып еді ғой деп имамы Мухаммадты сол жерге алып келеді. Имамы Мухаммадты алып келеді де, "Я имам Мухаммад, мен таныдың ғой. Мен су сатушы адаммын ғой. Кезінде сенің бір сұрағың жауап беруіме бір кесе су бермеген сараң байымын ғой" деп айтады ғой. Бірақ үш талақ түсейін деп жатыр. Осыдан мені құтқар деп айтады. Имам Мухаммад не дейді? Кезінде бір сұраққа, бір жауапқа бір кесе су бермеген сараң байсың ғой сен дейді. Онда келісіп алайық дейді. Бұл мәселені мен шешем дейді. Бірақ сен байлығыңның тең жартысын мешіт пен медресеге бересің деп айтады ғой. Енді байлығының жартысы кетейін деп отыр. Ағайын, байлық керек пе, бәйбіше керек пе? Кім керек айтыңдар сендерге? Бәйбішеден қиындық көріп жүрген жігіттер ғой, ешқайсысы үндемейді ғой. Имам Мухаммад не дейді? Сен бір кітап, Құран кітап сатып ал дейді. Бір кітап, хадис кітабын сатып ал дейді. Екеуін қоста дейді, әйеліңе сыйлыққа бер дейді. Соның ішінде ай мен жұлдыз бүкіл 18 мың әлемнің байлығы қамтылған дейді ғой. Сол кезде талақ түспейді дейді. Түсіндіңіздер ме? Сонымен аман қалады, байлығының жартысын береді, мұқтаж жандарға, мешітке береді.